Қайырлы күн баршаңызға. Мен сіздерге бүгін отбасылық шыққан демалысымыздан бір күндік зообақтағы күнімізді көрсеткім келіп отыр. Шымкенттегі зообақ. Біз Түлкібас ауданында тұрамыз, Көктерек ауылында, және осылай машинамен Шымкенттегі зообаққа жол алдық. Жолда осындай әдемі Түлкібаста табиғатымыз бар. Сонда кетіп жатып, қызымыз екеуміз кішігірім тикток түсіріп алдық. Менің қызым есімі Сағыныш болады. Сонымен зообаққа жеттік. Бірақ зообақтың сыртын түсіруді ұмытып кетіппін. Әр адам басына төлеп кіреді екенбіз. Общий семьяға 3 мың теңге төлеп осылай кірдік. Зообақтың бастамасы осылай басталды. Ең алғаш көрген жануарларымыз қояннан басталды. Бәрін басынан бастап аяғына дейін осылай шетінен көріп жүре бердік. Мына жерде қояннан бастадық. Қояннан кейін осындай шошқа, доңыз деп айтылады. Доңызды көрдік. Доңыздан кейін ары қарата осындай үй жануарлардан бірінші басталды. Қой, ешкі, тауық дегендей. Ал осының жанында мынандай теңіз шошқасы, кішкентай теңіз шошқаларын осылай қойып қойған екен. Бұларды да көрдік. Ал оның жанында осылай әдемі құстарды қойған екен. Әр құстың өзіндік атаулары бар. Бәрін де жаттап алу мүмкін емес. Енді бәрін де осылай көріп, біртіндеп көріп жүре бердік. Бұл жерде зообақта біраз болған едім. Негізіне келмегеніме отбасым үшін, балаларым үшін бірінші рет емес, екінші рет, бірақ өте кішкентай кезінде келген еді. Ол кездегі көрген нәрселерінен ешқандай естерінде қалмаған. Сондықтан біз көрсетуді ұйғарып, жолдасым екеуміз балаларды алып осында келген жайымыз бар еді. Бұл жерде бірінші көргенім жолбарыс, ал мынау жатқан арыстан екен. Біз тура түскі уақытта келгеннен ба, әлде бұлар шаршаңқы ма, осылай бәрінің ұйықтап жатқандарын көріп қайттық енді. Бәрі ұйықтап жатыр екен, бірақ өте көлемдері үлкен алып жануарлар екен. Сонымен арыстан мен жолбарысты көріп, осылай шыққаннан кейін осына керік тұр екен. Өте биік екен керікте. Сонымен осылай шетінен жүре бердік. Сол кезде мынандай бір сүйкімді жануар шықты. Бұл жануардың атын жазып қоймаған екен. Бірақ өте қызықты жануар екен. Сонымен бұның жанында кішкентай мынандай пони ат бар екен. Міне пони атымыз өзі жуас болғандықтан ба осылай бір орында тұра берді. Ал мына жағалаудан осылай пони аттарға осылай балаларды отырғызады екен. Бұл отырғызудың бағасы 10 минутқа 1000 теңге екен. Көп заттар, бірақ 10 минутқа 1000 теңгеден басталады екен. 5 минутқа 500 теңге дегендей екен. Әр минут ақшамен өлшенеді екен. Бірақ қазіргі заманда дәл солай болып тұр. Бұл жерде аю қойылған екен, қоңыр аю. Ал мына жерде қызым аққуларды қызыға қарап, осылай тамсана қарап тұрған жайы бар. Міне құстар да бар екен, неше түрлі. Кептер де бар екен, құсы да бар екен, бәрін осылай қамап қойған. Мына жерде аюлар ойнап жатыр ма, әлде бір нәрсеге таласып жатыр ма, түсініксіз. Бірақ осы ойнап жатқанына көп адамдар таңырқай қарағаннан кейін біз де барып қарадық. Міне судан жағалауына шықты. Ары қарата бір аюымыз өзінің апанына кіріп жатыр. Бір аюымыз бізге қараумен тұра берді. Адамдар көп жейтін заттар апарады екен, бірақ мына сеткадан ол заттар өту қиын екен негізінде. Бәрін не беруге болады, не бермеуге болады, бәрін сыртына кәдімгідей жазып қойылған екен. Мына жерде қоңыр аюымыз. Көп адамдар жейтін өздерінің қолдарына алып алған чипси, нан заттарын осылай сеткадан лақтырады. Бірақ ол дәл түсіп жатқан зат жоқ. Қатты бекітіп тастаған екен сеткамен. Суретке түсуге де онша көріне қоймайды екен. Сонымен біз ары қарата осылай тағы да жол алдық. Тағы да алдымыздан не шығады екен, не көреді екенбіз. Жалпы бәрін көрдік. Барлық жануары тұр екен. Елігі де, киігі де, маймылы да, бәрін, бірақ түсіруге телефоным памяты жетпей қалды. Барынша түсіргенімді сіздерге осылай YouTube каналыма салып көрсеткім келді. Жақсы баға беріп көрерсіздер деген ойдамын. Мына жерде бір ерекше жануар екен. Үнді жайрасы дейді. Мен осыны түсіріп алған едім. Үнді жайрасы екен. Бір қараған кезде шошқаға ұқсайды, бір қараған кезде кірпіге де ұқсайды екен. Мынандай терілері тікенектен құралған екен. Бірақ тікенек ерекше үлкен тікенектер екен. Осындай ақ түсі, мына бетінде қара түсі бар екен. Міне қара түсі. Бұлардың тамақтарына алдарына жем болып қойған екен. Жем жейді ау деп қойдым.
бұл жерде мынандай жасанды көл жасалған, осыны төртке бөліп, төрт жағына аққу үйректерін қойып қойған екен. Бұл мен, бұл қызым. Сонымен қоса осылай қызымыз шаршамай жүре берді енді. Таңғалдық, шаршап қалатын қызымыз. Осылай әдемі етіп зообақтың қақ ортасына осылай қойған екен. Бұл жерге зебра, түйе құстарды осылай осы кең жерге жіберген екен. Алдын кішкентай бір ұяшықтарда тұратын еді. Сонымен ең соңғы қатарына барып, осы видеоны түсірдім. Крокодил тастың үстінде жатыр, қамалған күйі жатыр. Бұл да мына бетінде тағы да бір крокодил бар екен, бірақ ол судың ішінде жатыр екен. Адамдарға өкпелеп жатқан сияқты барлық жануар негізінде. Міне крокодиліміз жатыр демалып. Бәрі демалыс, тура демалатын уақытта барыппыз барлығын. Мына жерде осындай жыландарды көрдік. Қандай жылан екен? Жыланның түрі көп екен. Ешқайсысын бірақ есіме сақтап қала алмадым. Мына жерде де мына жылан жатыр. Барлық жыланның алдына су да қойылыпты, тас та қойылыпты, осындай лампалар да қойыпты. Бұл лампаларды, по-моему, мен ойладым күн ретінде қойдым екен деп ойладым. Мынандай сүйкімді тасбақалар бар екен. Бұл тасбақаларды да көрдік. Бұның үлкен мамашалары сыртта тұрады екен. Өте үлкен екен, бірақ үлкен тасбақалары. Оны да көріп қайттық. Тасбақаны бөлек бір зданиеға қойып қойған екен, негізінде үлкен тасбақалар бар жерде. Бұл тасбақаларды жылан крокодилдердің арасына қосып қойған екен. Жылан, крокодил, тасбақа осы бір зданияда тұрады екен. Здания бәрін бөліп тастапты. Жаңадан зданиясы қосылыпты. Жаңадан жанында бір тағы да көлшік қосылған екен зообаққа. Біздің бұрынғы келгенімізбен салыстырып қараған кезде кеңейтіліпті зообақ. Шымкенттегі мынандай жыланды көрдік, осындай бәрі бір жерде қимылдамай жатыр. Бір қимылдағанын көрсем, хотя бы андай мынау живой екен ғой, осындай болады екен ғой дегендей ойда қалатын, бірақ ешқайсысы қимылдамады. Мына ең үлкен жылан екен, суда жатыр бұл. Жолбарыс түсті питон деген жылан екен бұл. Ең үлкен жыланды осылай мен атымен жазып алған, түсіріп алған дұрыс болған екен. Міне осындай жыландарды көрдік. Бұл бетте бәрі үлкен жыландар екен. Қазір мен арғы бетіне өтемін, сол кезде кішкентай жыландарды көретін боласыздар. Міне, мынау таста жатыр екен. Әрқайсысы әр жерде жатыр, бірақ бір жыландарды құмға қойып қойған, бір жыландар жаңа суда жатыр көргендеріңіздей. Ал мына бетте мынандай бір жыланды көрдік. Өте қызықты бірақ жыландарды. Осылай көріп алдық та, бірақ түсімізде тағы көріп шықтық бұл жыландарды. Міне, мына оралып жатыр екен мына жерге. Таспен ағаштың ортасына көрсеңіздер, байқасаңыздар түлеп кетіпті. Сыртқы қабығын тастап, осылай тастап кеткен екен. Улы жылан ба бұлар, қандай жылан екен, бірақ ешқайсымыз біле алмадық. Себебі арасында бір айтып жүретін адам болса жақсы екен негізінде. Қайсысы қандай зат екен, ол немен қоректенетін бізге қызықты болды, бірақ оны біз біле алмадық, бала-шаға да біле алмады. Бірақ сұрап қояды, өзіміз де білмеген екен, нақты жауап айта алмадық. Міне, енді былай қарай жүрген кезде қалғандардың бәрі майда жыландар екен. Улы ма, әлде уын алып қойған жыландар ма, оны ешқайсысын біле алмадық. Алдарында әйтеуір кішігірім бір су сияқты бірдеңе қойған, сумен қоректене ма. Міне тұр ғой сулар. Бірақ қалай қоректенетінін біле алмадық. Мына кішкентай жыландар, бір жыландар газонның үстіне қойған болса, бір жыландар құмның үстінде жатыр екен. Мына жерде адамдар өте көп болды. Мынандай бір сүйкімді кесіртке емес, хамелеон деген, бірақ тағы да бір басында атауы бар. Қазір көрсететін боламын, түсіріп алғам жазуын. Былай қараған кезде ана әйнектің ар жағында болғаннан кейін бізге бір мен өзіме бір ойыншықты көргендей болдым да. Бірақ ол жалпы енді тірі ағза ғой енді. Бірақ менің көзімше бір ойыншықты көргендей болдым. Бірақ келіп өздеріңізге көз жеткізіп кетсеңіздер болады. Бірақ тірі жануар. Тірі жануар, ол да емендік хамелеон екен. Міне екеуі бір-біріне бара жатыр. Бұл жерде бәрінің көлемдері бірдей, осындай хамелеондар. Көлем жағынан осылай екеуін біріне әйтеуір таласып қалғанына куә болдық. Шынымен де
рас жануар екен ғой деп қойдық. Енді мына жақта бір үлкен осындай жануар қойыпты да, жыланды. Оның астына кішкентай осындай көлбар жыландарды көрдік. Әрқайсысына лампа жағып қойған. Лампа сонда қажеттілігі болғандықтан жағып қойған шығар деп бір жағынан ойладым. Мына жерде аттарын да жазып қойған, бәрінің аттары бар. Мына жерде мына жылан мысалы құмда жатыр и кішкене алдына су қойып қойған. Мына жерде тағы да жыландар бар. Сол бәрі лампада. Лампаны күн ретінде пайдалана ма деп қалдым енді. Бәріне қойғандықтан мына жерде қайтар жолымызда түйеқұсты көрдік. Мына түйеқұс жаңа біз алыс жақта жүреді. Біз келе жатқанда қайтарда осындай жақын жерге келген екен. Бұның билегенін көрсеңіз енді қызықты етіп билейді екен жалпы. Бірақ билегенін мен сол суретке түсірмеппін да, видеоға түсірмеппін, таңырқай қарап тұра беріппін. Сонымен қайтар жолымызда осылай қызымызды қой машинаға отырғызайық деп, осылай 10 минуттық машинаға отыру 1000 теңге екен. Осылай отырғыздық. Сонымен бұл мәз-мейрам болып осылай отырды, ары-бері жүрді. Арасында шөлдедік, арасында тамағымызды жедік. Тамақтары ішіндегі заттары, әшейін пирожки, әшейін самсалардың өзі өте қымбат екен. Бәрі кішігірім болып жасалынған өзінде қымбат сатады екен. Сулардың өзі кішкене бір чипси, балалар жейтін заттың бәрі қымбат екен. Осылай қайтар жолымызға естелік болсын деп суретке түсіп алған жайымыз бар. Жолдасымның әрі туған күні еді. Арғарада кафеге отырып, оның осы зообақтың жанындағы Жайлау көл деген саябақ бар, өте тамаша саябақ. Сол саябаққа барып, кешкі уақытымызды сол жақта өткіздік. Сол туралы видео көргіңіз келсе, менің келесі видеомды күтіңіз. Қош сау болыңыздар. Видео ұнаған болса лайк басып, комментарий жазып